Армағайын, асыл сөз бағдарламасын тұрақты көрермендері. Елінің ертеңін ойлайтын ер азамат болашақтың түп қазығын бүгіннен бекем ету керек. Болашағы баянды тұғыры биік тұлғалы ел болу үшін өз тілі, өз діні, салт дәстүрі айрықша аталып, қан тамырында тулап, көкірегінде сайрап тұру керек. Атам заманнан бойымызға ананың ақ сүтімен дарыған ардақты ана тіліміз қазақ тілі. Осы ана тіліміздің сөз құдіреті білгенге маржан әрине. Ол ауыздан ауызға тарап бүгінге жетіп отырған фразеологизмдер. Дегенмен осы сөз сойылын соғар сөз тіркестерін ауызекі сөйлеу мәнерінде көп қолдана бермейміз. Сондықтан көңілден өшіп, жадымыздан ұмыт болып барады. Асыл сөз бағдарламасы осыларды қолға алып, ескіре бастаған есті сөздерді назарларыңызға ұсынбақ. Бүгінгі бағдарлама барысында фразеологизмдерін тереңіне бойлап, барлық қырын аша түсу үшін дәулет сөзін тілге тиек еткелі отырмыз. Ендеше осы дәулет сөзінен туындап, терең мағынаға ұласқан фразеологизмдерге тоқталайық. Мысалы, дәулетіне сәулеті сай деген сөз тіркесі бар. Бұл төрт түлігі сай, төрт құбыласы тең, дәулеті тасыған, жағдайы оңалған, іс-әрекеті берекелі, тірлігінің қайырымды деген мағыналарда қолданылады. Ал енді дәулетіне мас болды деген сөз тіркесі бар. Бұл байлығына масаттанды, кеудесінен нан пісті, көкірек керді, терісіне симады, кекірейді, асып тасыды деген мағыналарда қолданылады. Ал енді дәулет асты деген сөз тіркесін білетін боларсыздар. Кейде сөз барысында мағынасына сай дәулеті судай тасыды деп те айтылып жатады. Бұл жағдайы оңалды, ісі алға басты, тірлігінің қайыры болды, мыңғырған мал өргізді, көл көсір молшылыққа батты деген мағыналарда қолданылып жатады. Ал енді осы жоғарыда келтірілген фразеологизмге кері қарамағында айтылатын дәулеті шайқалды деген сөз тіркесі бар. Бұл тұрмысы шайқалды, ісі алға баспады, тірлігінің берекесі кетті, жұмысынан қайыр болмады, жағдайы нашарлады, басынан бағытайды, тұрмысы жұтап қалды деген мағыналарда қолданылып жатады. Ал енді сөз соңында тоқтала кетер бір фразеологизм дәулет бітті немесе дәулет қонды деген сөз тіркесі болмақ. Бұл басына бақ қонды, тұрмысы жақсарды, жұмысы алға басты, қорасы малға толды, тұрмысы оңалды, байлық бітті деген мағыналарда айтылады. Құрметті көрермен, біз бағдарламамыздың бүгінгі санын осы жерден аяқтағалы отырмыз. Еліміздің еңсесі биік, дәулеті тасыған өзге елдермен тереземіз тең болсын. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар.